Қайырлы таң, қымбатты таңшолпанның көрермендері, ұйқысынан жаңа оянып жұмысқа асық бара жатқан көрермендер бар болса, таңғы жаттығуды ұмытпаңыз. Таңертең 5-7 минут таңғы жаттығуға міндетті түрде көңіл бөліңізде, біз айтудан жалықпаймыз. Бүгін сіздерге әдеттегідей таңғы жаттығудың түрлі әдістерін көрсететін Әли мырза. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Құрметті көрермендер, ең алдымен біз денемізді қыздырып алуымыз керек. Кеттік пе? Кеттік, бастаймыз. Кет. Ең бастаймыз. Ойын бұлшық еттерінен бастаймыз. Бір. Оң жақтан. Екі. Үш. Төрт. Ардақ мырзам, ойынымызды толығымен созып. Бес. Алты. Құрметті көрермендер, мойнымызды бұрағанда да толығымен бұлшық еттерімізді созып. Оң жаққа 10 рет, сол жаққа 10 рет кеттік. Сол жаққа бір. Екі. Енді құрметті көрермендер, бұл жаттығу бір оңай жаттығу көрінгенмен, бұл жерде барынша ең басты жаттығуды дұрыс істегеніңіз абзал. Жеті. Толығымен бұлшық еттеріміз, мойын бұлшық еттеріңізді созамыз. Жақсы. Ал кеттік. Келесі қызу жаттығуымыз қолымызды үстіге көтереміз. Кеттік. Бір. Аяқтың ұшына көтереміз. Екі. Қолымызды толығымен жоғарыға созамыз. Үш. Төрт, бес, құрметті көрермендер, бұл қызу жаттығуында өте маңызды. Қолымызды үстіге қарай созамыз. Өйткені біз омыртқаларымыз ашылып, жақсы қызады. Тағы да бір, тағы да екі, үш, тағы да бір, екі, үш. Жақсы. Келесі қызу жаттығуымыз, қолымызды алдымызға созамыз. Толығымен созамыз. Кеттік. Бір. Екі, үш, төрт. Яғни бұл қызу жаттығында біз ұйық, алдыңғы ұйық бұлшық еттерін жақсы қыздырып алғанымыз жөн. Үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Жақсы, қолымызды сәл сілкіп аламыз. Жақсы алып тұрып демалып. Құрметті көрермендер, енді денені қыздырып алғаннан кейін ақырындап жаттығуларға көше берсе болады. Иә, енді бізге ол үшін құрметті көрермендер, гантель керек. Егер үй жағдайында дәл осындай темірлер болмаса, 5 литрлік бөтелкені болмаса 1 литрлікке бөтелкені алып, ең бастысы жігер, ынта, құлшыныс, яғни таңғы жаттығуға деген сіздің ынтаңыз дұрыс болу керек және махаббат спортқа деген. Иә, ең бастысы, ең басты қасиеттер. Иә, енді бастайық, неден бастаймыз? Кеттік. Аяғымызды тігінен қоямыз. Қолымызды сәл алдыға, жан жақ, екі жаққа қолымызды көтереміз. Кеттік. Бір, екі. Бұл жерде құрметті көрермендер, қолымыз дүзу болу керек. Және шынтағымызды сәл бүгіп, үстіге қарай көтереміз. Үш, төрт, бес. Ардақ мырза, істей беріңіз. Алты, жеті, сегіз. Шамалы қолымызды созамыз. Тоғыз, он. Құрметті көрермендер, бұл жаттығуда ең маңыздысы қолды сәл биік көтеруіміз керек. Яғни көтерген уақытта бұлшық еттеріміз өте жақсы жұмыс жасайды. Төрт, бес, тағы да бір, тағы да екі, сәл биігірек, үш, жақсы, төрт, жақсы, бес. Демалып алсаңыз болады. Осы жаттығуды, құрметті көрермендер, күнделікті 10-нан 12-ден немесе 15-ден 3-4 рет жасап отсаңыздар, ұйық бұлшық еттері және үстіңгі арқа бұлшық еттері өте жақсы жұмыс жасайды. Бұл тек қана емдік жаттығу емес, егер де шамалы азам десеңіздер, бұлшық еттеріңізді әдемі қылып қатайтам десеңіздер де қолдана беруге болады. Жалпы сымбатты боламын десеңіздер, дәл осы жаттығуды міндетті түрде 10 реттен қайталап отырсаңыз абзал, иә? Күнделік. Келесі жаттығу. Келесі жаттығуға көшеміз. Қолымызды тігінен ұстаймыз. Оң қолдан бастап алдымызға көтереміз. Бір. Бұл бізде ұйықтың алдыңғы бұлшық еттері жақсы жұмыс жасайды. Үш. Басын деңгейіне көтереміз, иә? Иә. Бес. Алты. Жеті. Және шамамен сәл алдыңғы кеуде бұлшық еттері де қосылады. Төрт. Тағы да. Бір. Тағы да. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Құрметті көрермендер, тағы да айта кетейін, бұл жаттығуды екі қолмен де бір уақытта көтеруге болады. Бірге көтеруге болады, иә? Ендеше бірге қайталайық, кеттік. Екі, үш. Бірге көтерген уақытта, көрермендер, біздің алдыңғы кеуде бұлшық еттері
өте жақсы жұмыс жасайды. Және алдыңғы иық бұлшық еттері. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Иығыңыз шаршады ма? Иығым шаршады. Жасыратын жоқ, иығым шаршады. Бұл негізі өте жақсы иыққа арналған. Иық алдыңғы кеуде бұлшық еттеріне жақсы арналған. Ең маңызды жаттығуларының бірі. Әли мырза, енді бүгін иыққа арналған жаттығулар жасап жатырмыз. Қорытындылайық, қандай жаттығумен бекітсе болады? Ең соңында, деп, бізде айтады базовый деп, қазақша тілде ең маңызды жаттығулардың бірі. Қолымызды көтереміз, шынтағымызды түзумен ұстаймыз, үстіге кет, бір. Қолымызды толығымен көтереміз, екі, үш, төрт, бес. Бұл жаттығуда құрметті көрермендер, ішімізді тартып тұрған жөн. 6, 7, өйткені біздің бел бұлшық еттері қатты зақым келуі мүмкін. Тағы да 1, 2, 3, 4. Жақсы. Қалай, қиығыңыз қалай? Иыққа кәдімде біраз салмақ күштісті. Енді құрметті көрермендер, біз сіздерге әрдайым әр таңда таңғы жаттығудың түрлі әдістерін көрсетеміз. Сіздер бізбен бірге қайталап, бұлшық еттеріңізді қатайтып, денедегі артық салмақтан арылуға үлкен мүмкіндік бар. Ендеше әрбір таңда таңшолпанмен бірге таңғы жаттығу жасаңыз. Біз басынан бастайық. Кеттік. Ең бірінші бізде жаттығу. Қолымызды екі жаққа. 1,